Петербургте. Осы туралы айтады. Одан кейін осы патшаның жарлығымен Петербургте ең алғашқы мешіт осы Серәлі Лапиннің бастамасымен, осы ұсынысымен салынған. Енді ол Серәлі Лапиннің үлкен Лапиндер әулеті деп айтуға болады. Серәлі Лапиннің қызы Рабия Серәлі қызы ең алғашқы Мәскеудегі ақсүйек қыздар училищесінде оқыған алғашқы қазақтың қызы төменде тұр. Ол атақты жаңа мемлекет және көрнекті қоғам қайраткері Санжар Асфандияровтың жары. Серәлі Лапиннің қарындасы Лятипа Мұңайтпас қызы Қожықова, ол атақты Алаш Орда қайраткері кешегі 37-ші жылы өткен ғасырдағы репрессияға Сталин саяси қуғын сүргінге ұшыраған Қоңыр Қожа Қожықовтың жары. Ал сол бұл жерде енді Лятипаның баласы Сұлтан Ахмет Қожықов, бұл Қызжібек фильмін түсірген үлкен режиссер, қазақтың мәдениетіне өзінің қолтаңбасын қалдырған.